Қазақстан халықаралық түрме индексі бойынша 3-ші орнына 73-ке көтерілді. Елдегі жазасын өтеушілердің саны 100 мыңнан 35 мыңға азайып 8 колония жабылды. Бұл туралы бүгін бас прокуратурада өткен баспасөз жиында айтылды. Мемлекет басшысының қылмыстық процестерді ізгілендіру аясында атқарылған жұмыстарының нәтижесінде 12 миллиард теңге үнемделген. Прокурорлар таратқан мәліметтерге қарағанда сотталушылар арасында өлім саны артқан. Түзеу мекемелерінде 756 мүмкіндігі шектелген 75 ісік ауруына шалдыққан адам бар. Бас прокурор оларды мерзімнен бұрын босату үшін құзырлы органдарға науқастар тізімін қайта қарауды тапсырды. Сондай-ақ жиында абақтыда жиі орын алатын құқық бұзушылық мәселесі де сөз болды. Мәселен, прокурорлар Тараздағы мекеменнің режимдік бөлім бастығы орынбасарының есірткі жеткізу әрекетін әшкереледі. Орал мен Ақмола облысының Аршалы ауданында колония қызметкерлері 9 ұялы телефон өткізбек болған. Атырауда 2018 жылдың 19 наурызында және 3 сәуірінде Еңбек Атырау республикалық кәсіпорын қызметкерлерінің 2 рет мекеме аумағына тыйым салынған заттарды алып өтпекші болған әрекетінің жолы кесілді. Олардан 33 ұялы телефон, Wi-Fi модем, есірткі және діни әдебиеттер тәркіленді. Сондай-ақ жиында жазасын өтеп жатқан бұрынғы шенеуніктердің жағдайы сөз болды. Бас прокуратура Астана Экспоның бұрынғы төрағасы Талғат Ермегаевтың оқиғасынан кейін еліміздегі барлық түзеу мекемелерін тексеріп, ешқандай да VIP-камералар жоқ екендігін айтты. Ал Қазатомпромның бұрынғы басшысы Мұхтар Жәкішев қазір аптасына 2 рет дәрігердің қарауында болады. Ол туыстарымен кездесіп, қажетті көмегін алып отыр.